Түркияның құтқарушылары алапат өртпен күресіп жатыр. Бастапқыда орман өрті Маниса мен Қахраманмараш провинцияларында басталған. Мамандар осы екі аймақтағы тілсіз жаумен арпалысып жүргенде Анталияда тағы бір дерек тіркелді. Қаш ауданындағы Қамыс алқабынан және Кемер ауданындағы орман алқабынан жалын көтерілді. Қахраманмараштағы орман өрті 17 сағаттан кейін бақылауға алынып сөндірілді. Өкінішке орай шамамен 100 гектар жер күлге айналған. Ал Манисада бірнеше елді мекен тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Алайда Анталияның курорттық жері Кемерде кеше кешке шыққан отты ауыздықтау мүмкін болмай тұр. Елдің мәдениет және туризм министрінің мәліметінше, өңірде Кемер мемлекеттік ауруханасы мен ормандық алқапқа жақын орналасқан үйлердің тұрғындары қауіпсіз мекенге көшірілген. Қазірше туристік аймақтарға қауіп жоқ, үш бірдей өрттің тұтануына не себеп болғаны әзірге белгісіз. Тергеу амалдары басталды. Бүгін геже 21:08 кеше түнде сағат 9-дан 8 минут кеткенде Анталияның Кемер дегирмендері төңірегінде зират айналасында орман өрті басталды. Түнгі қараңғылыққа байланысты әуеден өрт сөндіру жұмыстарын жасау мүмкін болмады. Өрт түнде 100 гектарға жуық аумақты шарпыған. Таңертеңге дейін тағы 20 гектар қосылып 120 гектарға жеткен. Таң атқаннан кейін біздің орман шаруашылығының басқармасы, әкімдік және өрт сөндіру бөлімшелерімен әуеден күрес басталды. Түнде отқа оранған аумақ қоршауға алынды. Бұл жер ұлттық саябақтың шекарасында болғандықтан оған жету қиын, сондықтан орманда жол мүмкіндігі шектеулі. Қазіргі уақытта 1150 адам, 200-ден астам техника, 10 ұшақ және 22 тікұшақпен күрес жалғасуда.